Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге дәрумендерге бай, әрі дәмді, тез дайын болатын жеміс салатының жасалу жолын ұсынамын. Осы видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Бізге керекті жемістер алма, алмұрт, киви, апельсин, банан және ең маңыздысы йогурт. Бұл жерде өз қалауларыңызша басқа да жеміс-жидектер қоссаңыздар болады. Ең алдымен осы жемістерді турап шығамыз. Қалай тура ол өз қалауыңызша. Мен видеодағыдай барлығын осылай турап шықтым. Бірінші кезекте қарайып кетпейтін жемістерден бастап тураймыз. Мен кивиден бастап турап жатырмын. Киви дәрумендерге өте бай тропикалық жеміс. Оның құрамында калий, кальций, магний, темір болғандықтан ағзаға өте пайдалы. Келесі апельсинді турадым. Апельсин бүйрекке тас жиналу қаупін азайтады екен. Келесі кезекте алмұртты тураймыз. Мамандардың айтуынша, алмұрт ас қорыту жүйесін жақсартады, иммундық жүйені реттейді, салмақ түсіреді. Енді бананды тураймыз. Ертеде банан жемісін ертегі әлемінің жемісі деп атаған екен. Себебі дәм татсаң қарның тояды, әрі денсаулыққа пайдалы. Енді алманы тураймыз. Алма темірге бай жеміс болғандықтан адам ағзасын тыныштандыратын қасиетке ие. Егер гемоглобиніңіз төмен болса, алма дертіңізге таптырмас ем көрінеді. Мінекей барлығын турап алдық. Енді йогуртты қосып жақсылап араластырып аламыз. Йогурттың кез келген түрін қоса берсеңіздер болады. Бұл салатты балғын кезде жеңіздер, өте дәмді. Салатымыз дайын, енді ыдысқа әдемілеп саламыз. Мінекей достар, дәруменге бай жеміс салаты дайын, өте дәмді, әрі жылдам дайын болады. Сіздер де жасап көріңіздер, ұнайтынына сенімдімін. Осы видео ұнаса достар, каналыма жазылып, лайк басып кетіңіздер. Сіздермен болған Ақшолпан.